Бәріне сәлем. Көп балалы аналардың арасында дау шыққан сияқты. Желде әлеуметтік проблемаларымызды талқылаймыз деп баспасөз мәслихатына жиналған көп балалы аналардың мына бір видеосы тарап жатыр. Соны көріп алсақ. Вам не нравится спокойствие нашей страны? Не нравится? Нам нравится. Не нравится? Не пресс-конференция. Какая пресс-конференция? А зачем на митинг приглашают? А почему рассылка в интернете? Мы откуда услышали? Енді Дина таңсары сияқты билік әдеттегідей бір аналарды екінші аналарға қарсай деп қойды. Ал халық біріге алмай жүр деп жазғандар көп болды. Міне Динара, сен де не күлеріңді, не жыларыңды білмейді екенсің. Билікті жақтайтын көп балалы аналар билікке қарсы көп балалы аналарға кедергі келтіріп жүр деп айтыпты. Сергей Дубанов болса, көп балалы аналардың проблемаларын тыңдағысы келмеген әкімдіктің провокациясы бұл деп бағалапты. Ал Жанболат Намай мына бір фотоны жариялап, Асылы Осман апамыз осындай лас ойындарға араласып, абыройынан жұрдай болғаны ұят болған екен деп отыр. Ал бүгінгі шоуымызды Юлия Коростылеваның мына бір постымен аяқтайық. Көп балалы аналардың проблемалары ортақ емес пе? Олар бір-біріне кедергі келтіргенше бірігіп қимылдау керек қой. Сонымен менде бүгінге осы. Азаттықтың желідегі парақшаларына лайк басып, пікір жазып тұрып кетпеңіздер. Келесі кездескенше.